Қазақстан Республикасының президентінің кезектен тыс сайлауын дайындау және өткізу мәселелері бойынша Жамбыл облысы сайлау комиссиясы мүшелерінің қатысуымен көшпелі семинар-тренинг өтті. Толығырақ тілші материалында. Қазіргі таңда комиссия мүшелері қашықтықтан тест тапсырып сертификат алып жатыр. Облыстық, аумақтық, қалалық, аудандық сайлау комиссияларының мүшелері түгел тест тапсырып сертификат алды. Учаскелік сайлау комиссиялары да түгел тапсыруда. 1-қарашадан бастап учаскелік сайлау комиссиялар мүшелерін оқыту семинары басталады. Бұл шара Тараз қалалық мәдениет үйінде өтті. Онда облыстық сайлау комиссиясының мүшелері дәріс оқыды. Сайлау учаскелерінің барлығында міндетті түрде учаскелік сайлау комиссиясы белгілеген дауыс беруге арналған үй-жайдағы тәртіп қағидалары болу керек. Енді қазір біз орталық сайлау комиссиясынан күтіп отырмыз. Бұның енді общий проектісін жақын күндер болатын шығар. Болмаған жағдайда біз қосымша сіздерге ақпарат береміз. Ол нұсқаулық міндетті түрде болу керек. Ол нұсқаулық сіздердің жұмыстарыңызды жеңілдетеді. Мысалға әрбір келген байқаушыны сол нұсқаулықпен таныстыру керек. Танысқандығы туралы оның қолын қойғызып алу керек. И сайлау процесі кезінде қандай да бір байқаушы, СМИ-дің өкілі мынау тәртіп қағидаларына сәйкес қылықтар жасаған уақытта сіздер заң талаптарына сәйкес шешім қабылдауға мүмкіндіктеріңіз болады. Сайлау алдыңғы күн үш тәсілмен жүзеге асырылады. Бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, сайлау алдындағы жария іс-шараларды өткізу арқылы, баспа, аудиовизуалды және өзге де үгіт материалдарын шығару және тарату арқылы. Оларға облыстық сайлау комиссиясы төрағасының орынбасары Сара Мадиева толығырақ тоқталды. Олар тиісті құжаттардың көшірмелерін қоса беріп, орталық сайлау комиссиясына жазбаша түрде алдын ала хабардар етуге тиіс. Сайлау туралы заңмен сайлау алдындағы үгіт жүргізуге мемлекеттік органдарға, әскери қызметшілерге, сайлау комиссияларының мүшелеріне, діни бірлестіктерге, шетелдіктерге тыйым салынады. Сайлау алдындағы үгіт мерзімдері, тәртібі мен шарттарына қатысты талаптар бұзылған жағдайда құқықтық жауапкершілік көзделген, ал кандидаттарға қатысты тіркеу туралы шешімнің күшін жоюға әкеп соғады. Сайлау болатын күні және оның қарсаңындағы күні кез келген сайлау алдындағы үгітке тыйым салынады. Семинардың теориялық бөлімінен қатар тренинг өткізілді. Учаскелік сайлау комиссиялары мүшелерінің қатысуымен бірқатар іскерлік ойындар ұйымдастырылды. Айта кетейік, 4-17 қараша аралығында оқыту семинары барлық аудандарды қамтитын болады. Аяулым Шнасилова, Ерболат Шақаш, Ернар Сатыбалды, 7-7 News.